Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Флэш. Достар, бүгін бізде өте керемет видео. Достар, бүгінгі видеода біз топ 5 құпия жерлер және айтатын боламыз және де ол жерлер арқылы, достар, сіз қарсыластарыңыз сіздерді көрмейтін болады және де сіз ол нычкалар арқылы топ алып кетулеріңізге болады және де бұл сіздерге өте көп пайдасын тигізеді десем де болады, достар. Иә, бізде бүгін тағы да бір видео болады. Міндетті түрде лайктарыңызды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Арнаға тіркеліп, лайктарыңызды бассаңыздар, ал біз видеомызды бастайық. Ал кеттік! Feels good right here. Достар, біздегі ең бірінші құпия жер ол, достар, міне, шипярдтың жанындағы жерде, яғни қандай жер еді аты, Бенсеуі ма, сондай. Короче, осы жер, көріп тұрғандарыңыздай, осы жердегі мына шөпке барасыздар да, ортасына тығылып қалсаңыздар, сіздерді ешкім көрмейтін болады. Достар, қараңыздар, мына жерге тұп тура жаныңызда тұрған адам болсын, сізді көрмей қалуы мүмкін. Бұл жер сіздерге пайдасын көп тигізуі мүмкін. Және де, достар, көріп тұрғандарыңыздай, жанында екі адам тұр, екеуі де мені көрмей тұр. Достар, қараңыздар, бұл таза сіздерге керек жер ғой. Достар, қараңыздар, білмейтін болсаңыздар, міндетті түрде лайктарыңызды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Достар, қараңыздар, көрмейді, смело көрмейді. Осы жерге келіп тығылсаңыздар, смело тығыласыздар. Короче, смело сіздер топқа алып кетулеріңізге болады. Екінші жер, достар, короче, сол Белсебеде мына үйдің үстіне шығатын боламыз. Аккуратно осы машинаны алып қоямыз және де оның үстіне шығамыз. Және де мына забордың үстіне шығу үшін аккуратно істейміз бәрін, достар. Именно ақырын келесіз де, сіздерге екі стенка керек болады, достар. Стенканы аккуратно бүйтіп шыға алатындай қылып қоясыз біреуін. Қазір асықпай қоясыз, тұп тура осылай қоясыз. Сосын біреуін сәл көтеріп қоясыздар, достар. Біреуін көтеріп қойсаңыздар, себебі шығуға оңай болады, достар. Және де өйстейсіздер да, үстіне шығып кетесіздер, үстіне. Иә, қазір шығатын боламын. Ой, мынау болмай кетті ғой. Қазір, достар, қазір шығатын боламын. Тура осылай көздеп тұрып шықсаңыздар, тезірек шығып кетесіздер және ыңғайлы болады өздеріңізге. Міне, достар, смело шығып кетесіздер. Және біз келесі нычкаға. Достар, бізде және де келесі өте керемет құпия жеріміз, ол обсерваторияда орналасқан осы бір үлкен ғимараттың үстіне шығып кетуге болады. Бұл жер өте керемет құпия жер болады, себебі үстінде тұрып ақ адамдарды ата берсеңіз болады. Біріншіден, стенканы осылай аккуратно қойып аламыз, достар, және де ана бірінші этажына шығамыз и көздеп тұрып, короче, мінетін боламыз. Көздеп тұрып мініңіздер, сол кезде смело мініп кетесіздер, достар. А то негізі міну қиын болады, достар. Көздеп тұрып мінсеңіздер, базар жоқ, кетеді. Және де өздеріңізге де оңай болады, қазір көретін боласыздар. Бірінші мына баспалдақтағы несінің ішіне шығамыз, кейін стенканың үстіне шығып аламыз. Стенканың үстіне шығып алу керек. Короче, солай, достар. Осылай да көресіздер. Короче, үйтіп бүйтіп мынаның үстіне шығуларыңыз керек қой. Міне, достар, смело біз осылай отырып шығып алатын боламыз. Бізге өзімізге де оңай болады және де осылай жатып смело адамдарды өлтіре берсеңіздер болады. Достар, сіздерге бұл ұнайды деген ойдамын. Давайте, ұнаса, лайктарыңызды басамыз. Лайк, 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 лайк! Достар, міне, смело отырып аласыздар. Осы жерге жатып алсаңыздар болады, отырып алсаңыздар болады, смело адамдар өлтіресіздер. Достар, міне, келесі құпия жер, ол мынаның обсерваторияда мына екі дәу ящик сияқтының үстіне шығып алуға болады. Ол үшін, достар, біріншіден, стенкаға қоясыздар, дұрыстап қоюларыңыз керек стенканы, достар. Және де сөйтіп тұрып секіресіздер. Қазір сіздерге көрсетемін. Секіресіздер және де сіздер үстінен шығатын боласыздар. Міне, достар, қараңыздар, үстінде смело любой адамды ата берсеңіздер болады. Құрметті достар, міне, осымен біздің кереметтей видеомыз аяқталды. Достар, егер де осы видео ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер. Достар, мен сіздерге ұнау үшін барлық күшімді салып тырыстым. Достар, давайте, лайктарыңызды басып, арнаға міндетті түрде тіркеліңіздер, ол мен үшін өте қуанышты болады. Достар, өте мен сіздерден күтемін. Осымен біздің топ 5 құпия жерлеріміз аяқталды. Иә, достар, төртеу болып қалды, мен білемін. Біреуін, достар, мен келесі видеода полный шығаратын боламын, достар. Сондықтан лайктарыңызды басып кетіңіздер. Достар, топ 5 құпиялар деген видео ұнаса, құпия жерлер деген видео ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер деп тағы айтамын. Достар, сіздермен бірге болған мен, Флэш. Амандықта жүздескенше. Ал давайте!